Сәлеметсіздер ме, құрметті егіз жұлдыз белгісіне туылған жандар. Бүгін сіздердің назарларыңызға 2025 жылдың алғашқы айы қаңтар айына арналған айлық жорамалды ұсынамын. Қаңтар айында сіздерді не күтеді, сол туралы айтатын боламыз. Каналға тіркеліңіздер, пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, төмендегі WhatsApp нөмерге жазсаңыздар болады. Және де 2025 жылдың толықтай жылдық жорамалын көргісі келетін жандар болатын болса, маған WhatsApp нөмерге жазса болады. Себебі ол YouTube-қа салынбайды. Ол жорамал тек қана Telegram каналға салынатын болады. Яғни салынып тұр. Ал енді бастаймыз. Егіз жұлдыз белгісіндегі жандардың қаңтар айы қалай болмақ? Әдеттегідей 5 карта шығарамыз. Міне 5 карта шығарылды. Енді бастайық. Бірінші карта. Қараңыз, енді бірінші карта. Жалпы егіз жұлдыз белгісіндегі жандар, сіздердің айларыңыз бір толықтай күшті бір кіріп керемет болып кетеді деп айта алмаймын. Неге? Потому что бұл жерде яғни сәл қобалжулы күйде бастайсыз жылды. Уайыммен немесе белгілі бір хабарлар келеді, сізге сол хабар сәл ұнамай немесе сізді уайымға шамалы салып, қорқыныш сезімі сізде болуы мүмкін, иә. Енді бұл карта көбінесе сатқындықты білдіреді және өзге адамдардың тарапынан, иә. Бұл әртүрлі деңгейдегі адамдар болуы мүмкін. Мысалға, жұмыстағы әріптестеріңіз, басшылық, екінші жартыңыз, сенетін адамыңыз, бала-шаға дегенді де білдіруі мүмкін. Мысалға, сіз үміт артқан адамдар сіздің үмітіңізді ақтамай сәл бір қиындыққа сізді душар қылуы мүмкін, иә, немесе уайымға. Бұл карта сондай-ақ хабарды білдіреді. Яғни міндетті түрде сізге бір белгілі бір жаңалықты естисіз, немесе белгілі бір хат-хабар келеді, немесе бір жерден бір нәрсені естіп қалуыңыз да мүмкін, иә. Яғни тың ақпаратты. Бірақ сол нәрсе сізді сәл қобалжытып, тіпті тыныштық табуыңызға мүмкіндік бермей қалуы мүмкін. Және бұл жерде тағы да денсаулық несіне келетін болсақ, денсаулық жағдайына. Яғни сізде қобалжу мықты болады, уайым бар, стресс, күйзеліс. Сонымен қатар сізде соның барлығы өзіңіздің тікелей эмоциональдық состояниеңіз, денсаулығыңызға әсерін тікелей тигізуі мүмкін. Ендігі кезекте бұл тағы да жүрегі ауруды білдіреді. Яғни адамның уайымнан мүмкін, жүрегі ауырып, немесе қан айналымдағы дүниелер де болуы мүмкін. Қан айналым жүйесіне байланысты. Сондықтан өте мұқият болғаныңыз дұрыс. Бұл кезде ешкіммен таныспаған дұрыс. Немесе сіз жаңағыдай үш жақты әуелге түсіп, уайымдап, мысалы қай жағына боларыңызды білмей, не істеріңізді білмейтіндей жағдайда қалуыңыз да мүмкіндікті білдіреді. Яғни сондай мүмкін. Келесі. Яғни қараңыз, бірінші айдың алғашқы 10 күндігінде, алғашқы аптасында ыңғайы келетін болса, тіпті сіз ешқандай үлкен дүниелерге қатысты шешім қабылдамауыңыз керек, иә. Бір жерге бару, бір нәрсені сату, алу, тағы да келіссөздер жасау, танысу деген нәрсеге өте қолайсыз. Тіпті өзге адамдармен көп тіл табыса алмай, сөзге келіп қалып, түсінбестіктер көп болуы мүмкін. Бұл бірінші 10 күндігінде айдың. Ал уже екінші 10 күндігінде сіз мүмкін мына кезде сізде керек ақша түспей жатыр, түсу керек ақша әлі кешігіп жатыр, сондай болуы мүмкін, немесе аз түсуі мүмкін. Ал уже мына екінші 10 күндікте, яғни 10-нан 20-сына дейінгі уақытта сізде өте керемет нәтижелі
ай болады, яғни уақыт болады. Бұл уақытта сіз көптен бері күтіп жүрген ақшаңыздың келуі мүмкін, тіпті ойламаған жерден, тіпті әлі әзір түседі деп ойламаған ақшаңыз, бірақ түсу керек, түбінде түсу керек ақшаңыз түседі, иә. Себебі бұл карта жайдан жай біреу сізге сыйлыққа беріп, немесе жайдан жай келіп тұрған ақша деп айта алмаймын мен. Бұл ақша көбінесе адамның еңбегін білдіреді. Яғни сіз именно осы уақыттағы еңбегіңіз емес, бұрынғы істеген еңбегіңіздің жемісін көру. Яғни бұрын сізге бір жерлер ақша беру керек еді, сол ақша түседі, немесе или болмаса бұрын жасалған жұмыстардың, бұрын жасалған келіссөздердің сіз осы кезде результатын, яғни нәтижесін, жемісін көретін боласыз. Бұл карта өте жақсы карта. Ақшаның мол болуы, денсаулығыңыздың жақсаруы, кез келген қолға алған нәрсеңіз, яғни осы уақытта бір нәрсе бастайтын болсаңыз, бір жерге баратын болсаңыз, жолыңыз өте жақсы болады. Яғни жолыңыз ашық болады, жолыңыз болады, сәттілік серігіңіз болады. Барлығы оңынан туатынын көрсетеді. Яғни екінші онкүндікте есіңізден шығармаңыз. Сосын жоспарлаған нәрсенің барлығын, бұл айда жоспарлаған нәрсенің барлығын осы уақыт аралығында жасап алсаңыз өте керемет болар еді. Себебі ол да бір жағынан результативный, яғни нәтижелі, сондай-ақ жемісті болатыны сөзсіз. Өте карта жақсы ақшаның келуі, немесе бағалы дүниелерге қол жеткізу. Мысалға, сізге сыйлық сыйлайды, немесе көлік аласыз, немесе үй аласыз, немесе бір жақсы жаңағыдай табысты келіссөздер жүргізесіз, сондай-ақ сыйлықтарды сізге өзге адамдар жасайды, қамқорлық көрсетеді, тіпті покровительство, яғни өзінің септігін, сіздің бір жақсы болып кетуіңізге септігін тигізетін адамдар болуы мүмкін. Мысалы, сізді жұмысқа алады, жұмысқа алуына тұруыңызға көмектеседі, немесе тағы сондай сыйлықтар жасайды, сондай сияқты болады. Сосын бұл жерде көбінесе кейде білдіреді, денсаулығыңызға мән беруіңіз керек. Егер жалпы ақшалы карталар шықса, ол көбінесе денсаулықпен байланысты. Ол қандай жағдайдағы ақшалы карта болса да. Кейде бұл шығынды білдіреді, денсаулыққа байланысты шығын болып кетуі мүмкін. Или болмаса сіз берген неңіз, жаңағы алған еміңіз өте жақсы нәтижелі болады. Сосын біреуге или сіз көмектесесіз, или сізге біреу көмектеседі, яғни мырзалық таныту, өзіңізді ештеңеден шектемеңіз, барлығы жақсы болады, тұрақты болады. Қарым-қатынастағы тұрақтылық, жұмыстағы тұрақтылық, үйдегі тұрақтылықты білдіреді. Өте жақсы карта бұл картада. Яғни бұл карта кейде адамның сараңдығын білдіреді. Яғни сараңдылығын, шамалы іші тарлығын білдіреді. Енді неге олай айтам? Себебі адам өзіне ақша қимай қалуды білдіреді. Енді қараңыз, не себепте өз-өзіне деймін? Яғни сізде ақша бар, көріп тұрғандарыңыздай, адамның қоржынынан ақша төгіліп жатыр, Яғни сізде ақша да бар, қабілет те бар, мүмкіндік те бар, өте керемет. Кез келген нәрсе біреуге ақшамен байланысты болуы мүмкін, біреу қабілетке байланысты болуы мүмкін. Мысалға, сіз бір жерге жаңағыдай неге конкурсқа қатысқыңыз келеді, бірақ сіз конкурсқа қатыспай жатып, сіз қорқып, уайымдап, бас тартуға деген шешімді қабылдап тұруыңыз мүмкін. Егер де, яғни өзіңізге сенімсіздігінің кесірінен, егер сондай жағдай болатын болса, міндетті түрде қатысу керек, себебі сіздің мүмкіндігіңіз ешкімнен де кем емес екенін көрсетеді. Ал енді қараңыз, егер де бұл карта жаңағыдай ақшамен байланысты болса, сіз өзіңізге керекті нәрсені ала алмай, қимай, сондай бір ақшаңызды шамалы кейінгі уақытқа бүйтіп қысып ұстап қалуыңыз мүмкін, Или кейде бұл карта білдіреді адамның жаңағыдай бір нәрсеге көңіл бөлмеуі, уақыт бөлмеуі, немесе уақытын аяуы. Мысалы, бір жерге барайын десе, одан да ұйықтағаным жақсы деп, сондай сияқты жағдайда болуы да мүмкін, Сондай сияқты нәрселерді білдіреді. Негізінде былайынша жалпы карта жақсы, уақытыңыз көп, жаңағыдай көңіл көтеру де болуы мүмкін, жаңағыдай бір бос емес уақытыңыз болуы мүмкін. Яғни сіз то мында жүресіз, то үйге келесіз, то жұмыста, то қыдыру, яғни мүлдем бос уақытыңыз болмай қалуы мүмкін. Сосын бұл карта кейде адамның өзінің пайдасын ойлауы, жеке басын ойлауы, ақша жағын ойлауы, яғни моральны дүниеден материалдық дүниеге көбірек мән беруді білдіреді. Бұл нені білдіреді? Яғни адам махаббаттан гөрі, сезімнен гөрі
ақша жағын ойлау, иә. Мысалға сізде екі таңдау тұрса, сіз ақшасы қай жағы көп, сіз сол жаққа қарай кетесіз. Немесе қайсы адамның ақшасы көп, сіз соған кетесіз деген сияқты нәрсені білдіреді. Мысалға кейде адамдардың жұмысы ұнайтын жұмысында жүр, бірақ басқа жерде жұмыстың айлығы көптеу деп сіз сол жаққа ауысып кетуіңіз мүмкін. Енді қараңыз, бұл жерде тым қатты ашкөздік танытып, немесе сараңдыққа танытуға болмайды. Себебі сіздің мүмкіндігіңіз де бар, сіздің ақшаңыз ойлаған нәрсеңіздің барлығына жетеді, сіз барлығына үлгере аласыз, мүмкіндігіңіз бар, иә, егер өзіңіз соны қаласаңыз да. Сондықтан ештеңеден өзіңізді шектемеңіз деп бір жағынан карталар сізге не істейді? Кеңес береді. Жалпы өміріңізде тұрақтылық болады. Айдың бірінші де, екінші, үшінші онкүндігінде сізде более-менее барлығы тұрақталады. Ал біріншісінде шамалы уайымда жүруіңіз мүмкін. Кейде бұл карта білдіреді адамның, енді мына карта уже серьезный карта. Негізі мына карта білдіреді, кейде адамның өзімен өзі тревожный жағдайда жүру, яғни уайымдау, әлі болмаған нәрсені уайымдауды білдіреді, иә. Енді қараңыз, жалпы карта мына картада бұл негізгі аркандардың бірі, иә. Мен сіздерге айтамын үнемі, жалпы таро картасында негізгі аркандар және жай аркандар болады, иә. Старший арканы и младший арканы деген сияқты. Сонда бұл жерде мына аркандар негізгі, яғни сіз белгілі бір уақытта нақты, сіз тіпті осы айдың ішінде нақты бір шешімге келе алмай, ойыңыз тұрақтанбай, не істеріңізді білмей, өзіңізді қоярға жер таппай, немесе мазасыздық күйде болуыңыз мүмкін. Ол қалай? Мысалға сіз, иә, бір нәрсені нақты бір жағына шыға алмай тұрсыз. Мынаны істейін ба, істемейін ба, кетейін ба, кетпейін ба, біреумен бірге болайын ба, болмайын ба, немесе ол адам маған шынымен де көңілі шынайы ма, шынайы емес па деген сияқты, ол біреуге қатысты бір шешімге келе алмай жүру, иә. Яғни біреуге қатысты нақты, түсіндіңіз ғой, бұл сізбен емес, сіз біреуге қатысты өзіңіз бір жағына шыға алмай, шешім қабылдай алмай жүрсіз, соны білдіреді. Сосын бұл карта кейде адамның нақты бір нәрсеге фокус түсуі, яғни назарының нақты бір дүниеге түсуін білдіреді. Или бір жұмыстармен айналысу, немесе ғылыми жұмыспен айналысу, немесе белгілі бір шарамен айналысу, немесе жұмыс сапарымен басқа жаққа кетуін де білдіреді. Яғни адам жұмысқа байланысты басқа қалаға белгілі бір уақыт, айдың негізгі белгілі бір уақытында, мысалға 15 күндігінде, иә, басқа жақта жүруін білдіреді, иә. Яғни сіз өзге адамдардан алшақта, өзіңізбен өзіңіз шектеуде жүруіңіз мүмкін. Сосын бұл карта, қараңыз, бұл карта адамның денсаулығын да білдіреді. Яғни сіздің белгілі осы айдың ішінде, әсіресе көп уақыт кезінде, яғни айдың басынан аяғына дейін ба, енді кім біледі, сондай бір уақытта сіз өз-өзіңізге қарап бір ем алуыңыз да мүмкін, иә. Денсаулығыңызда сыр беріп, сіз уақытша жаңағыдай ауруханаға жатуыңыз мүмкін. Енді барлығына қатысты емес, бұл кейбір адамдарда сондай болады. Біреуінде ақшаға қатысты болуы мүмкін, шамалы ақша жағынан қысым болуы мүмкін, біреулерде денсаулық жағдайына байланысты болуы мүмкін, біреу махаббат жағдайынан бір жағына шыға алмау, немесе екінші адам, жаңағы қарым-қатынаста екінші адам сізге дұрыс көңіл аудармағандықтан, сіз түсініксіз, непонятно, я оның жақсы көретін, я жақсы көрмейтінін түсіне алмай жүруіңіз мүмкін, иә. Вот сондай жағдайда жүруіңіз көрсетеді. Келесі карта. Сізде өзгерістер болады. Сіз осы уақыттан кейін, яғни ойланып, сіз өміріңізді өзгерістерге алып келеді. Яғни ол жерде сіздің тіпті қатысыңыз жоқ десе де болады. Тағдыр өзі солай айналдырып не істеді? Осы жағдайға әкеліп отыр, иә. Сіз бір хабар естисіз, ол хабар сәл-пәл сізді бір андай не болып кетті деген сияқты бір состояниеға түсіруі мүмкін. Сол кезде сіз не істейсіз? Сол кезде жан-жақты басқаша варианттарды қарастыра бастайсыз. Сондықтан да ол вариантты қарастырғаныңыз жақсы, себебі сізде толыққанды 180 градусқа өмір өзгерісі болуы мүмкін. Яғни адамның позициясының өзгеру, адамның көзқарасының өзгеру, адамдардың өмірінің мүлдем басқа бағытқа кетуі, немесе мысалға фирмада істейтіндер болатын болса, фирмасында бір өзгеріс, басқа бастық келуі мүмкін, немесе сіз басқа фирмаға көшуіңіз мүмкін, иә. Сондай сияқты нәрсені білдіреді бұл карта. Сондықтан да
Сондықтан да бұл картаға мән беру керек. Яғни тағдырдың өзіңіздің басыңызға беріп отырған өзгерісі. Сіз бейімделіңіз. Сосын қатты қарсылық көрсетудің қажеті жоқ. Себебі сіз тағдырға қатты қарсылық көрсеткен сайын сіз не істейсіз? Өзіңіз одан сайын қиналатын боласыз. Сондықтан да барынша, яғни біз не істейміз? Ауа райына қарай біз икемделіп киінеміз. Сол сияқты тағдырдағы болып жатқан жағдайларға байланысты икемделіп қимыл жасау керексіз. Яғни шешім қабылдау деген сияқты, иә. Себебі бір өзгеріс, мынау толықтай сізде өзгеріс болады. Бірақ бұл айда басталғанымен ол өзгеріс толықтай нүктесі 3-4 ай дегенде қойылады. Түсіндіңіз ба? 3-4 аптаны да білдіруі мүмкін, но это редко. Сондықтан да сізде өміріңізде сондай бір жағдайлар орын алып жатыр. Енді нақтырақ білу үшін сіз 25-тің жылдық жорамалын көргеніңіз дұрыс болар. Яғни картинаны более-менее көретін боласыз да. Сосын қараңыз, енді негізінде сіздің мүмкін сіз ақша тауып жүрсіз, бірақ ішіңізде бір жалғыздықта жүрсіз, иә. Керекті жаныңызда адам жоқ болуы мүмкін. Или болмаса бір сондай бір жағы бар болса, бір жағы жоқ болып тұр енді. Бірақ көбінесе материалдық жағдайыңыз более-менее, но именно жеке өмірде дұрыс емес болып тұрған сияқты. Көбісіңізде. Или жұмысқа қатысты өзгерістер болады біреулерде. Но ақшадан таршылық көріп тұрсыз деп мен бір жағынан айта алмаймын, ондай жоқ. Қатты таршылық көріп тұрған жоқсыз. Просто сіз экономдап, кейін тағы да ақша мұқтаждығым болып қалса не істеймін деген сияқты шамалы на черный день дейді, сондай бір ақшаны запасқа ұстап отырсыз. Әрине ол да жаман емес. Сосын қараңыз, мен жорамал жасаған кезде не себепті мүмкін деймін, иә. Себебі это 100% гарантия емес қой. Сол себепті мен бар вариантты көріп, мүмкін деген сөзді қосамын. Сол жаңа кейбір комментарийда жазған дүниелер адамдарға енді айтып жатыр. Мүмкін сіздер жазбағансыздар, мүмкін біреулеріңіз жаздыңыздар. Сондықтан да түсіндіріп өтіп жатырмын. Және де қараңыздар, келесі айда, яғни осы қаңтар айынан бастап жеке менімен осындай барлық сұрақтар бойынша видеозвонокпен сөйлесіп карта аштырғысы келетін жандар болса, сондай вариантты да қарастыруға тырысып жатырмын. Сол себепті де егер сондай қалауларыңыз болатын болса, WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Міне осындай сіздердің жорамалдарыңыз. Міндетті түрде каналға тіркеліңіздер, пікірлеріңізді қалдырыңыздар. 25-тің жорамалын көру үшін маған WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Телеграмға қосылу әрине ақылы. Әркім өзінің қалаған адам өзі қосылады. Қаламайтын болсаңыз немесе қаласаңыз да жаңағы кейбір адамдар болады, нашар комментарий жазып кетеді, бірақ жорамалды қатты көргісі келеді. Вот сондай адамдарға қатысты бұл, егер сіз басқаны көремін десеңіз, пожалуйста. Жоқ, менікін шынымен көргісі келетін жандар болса, үнемі көріп жүрген жандар болса, ол өздері қалауларымен әрине қосылады деп ойлаймын. Солай. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыз.